Достар, осының барлығын қалай 2000 теңгеге алдым? Олай болса, көреміз, кеттік. Достар, Play Market болмаса App Store'дан Шокофуд қосымшасын жүктеп аламыз. Достар, мен фастфудқа Бургер Кингті таңдадым. Сіздер өздеріңізге қалаған, жегіңіз келген тағамды таңдайсыздар. Осы жерде 5100 теңгелікті таңдайтын боламын. «В корзину» деп таңдайсыздар. Достар, осы жерде X-ті басып, шығып кетеміз. Шыққаннан соң осы жерде «Корзина» деген батырманы басамыз. Басқаннан соң, міне, достар, «Активный промокод» деген жерге промокодты жазамыз. Сіздерде промокод шықпаса, нөмірлеріңізді тіркесеңіздер, промокод шығады. Промокод жазамыз. Осы промокодты астына қалдырып кетемін. «Оплатить заказды» басып, заказ бере бересіздер. KFC, бургер, донер жейтін досыңа жібер.